Ой, қане, хопа, қане, давай, былайын бас, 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 давай. Ой, мә, ноуттың, ой, компьютердің зарядкасы бітіп қалған, зарядка қой. Қоя берсін. Түнімен ұйықтамадым ғой. Ё-моё. Апай мұны. Ё-моё, ағай звондап жатыр екен. Алло, ағай. Саламатсыз ба? Ей, саламатсың ба? Мен саған қосымшаға кел дегенім ғой, неге келмей жатсың? Ағай, қосымша қашан басталады? Ей, қазір уже қосымша басталды. Болып жатыр, тез кел қане. Не үшін, ағай, мен 5-ке оқып жүргенім ғой? Ей, көп сөзді қоспаса кел, болмаса таяқ жейсің. Өткен БЖБ-дан 3 алдың. 3! 3? Мен оны дұрыс жағын алмай. 2-еуі дұрыс, 3-еуі қате. Ё-моё, жарайды, жарайды, ағай, болды. Так, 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 достар. Видео қосайын, қанекей. Йоу, бәріңе сәлем, достар, сендермен бірге мен Денрон. Бүгін, достар, көріп тұрғандарыңдай, мені ағай қосымшаға шақырды, қазір ғана звондап. Йоу, қосымшаға баруға желание жоқ, түнімен компьютерде отырдым ойнап. Мен қосымшаға баруым керек қазір, тез тез, болмаса ағай мені одан сайын көп уақыт кешіксем мен ұрып ұрысып тастамас. Қанекей, барайық енді. Так, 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 тоқтай тұр. Мен тоқтаған ғой. Кітап алайын да, парағымды алайын, ручкамды алайын. Тоқтай тұр, телефонымды алайын. Болды, осылармен тез тез қосымшаға барайын. Сағат неше болды, көрмеппін ғой. Сағат 12:30 болып, негізі 1-ге шақырған. Так, бара берейік. Е, басылып қалды ма? Қосымша бөлшектерді өз разрядынан бөлек периодты ондық бөлшектерге бөлгенде. Ё-моё, достар, ағайымыз қосымша бастап қойыпты ғой. Мұстафа ағайымыз бастап қойды. Тук, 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 ағай, кіруге бола ма? Е, қайда кешігіп жүрсің? Ағай, бағана сіз оны үйде жұмыс ашып қойыпсыз. Кел, давай, отыр. Жүр, жүр, жүр. Отыр. Мен жайым ұйықтайды ғой, мен жайым ұйықтайды, достар. Мен жайым осы жерде ғой. Және де мол бөлшектерді бөлгенде басқа бүтін сандар да шығады. Ей, ағай, күн жазған кітап қояйын, қояйын. Опа, оп, оп. Қане, жазайын. Разряд, жоқ, периодтар дей ма, период. Жазып қояйын. Енді тақтаға кім шығады? Ё-моё, тақтаға деймін, тақтаға. Отырайын, отырайын тақтаға десем, тақтаға кетіп шыға алмаймын. Журнал бойынша тексеремін. Ё-моё. Дендрон, тақтаға шық. Ё-моё. Кітабын алайын. Йо, достар. Тақтаға шығайын. Йо, достар, тақтаға шығайын. Йо, барайын, барайын. Ағай, нешінші сеп? 29-шы. Ой, қане, шығарайын 29. Не деген бұл? Аның Б-ға қатынасы не ма? Құда. Ағай, пропорция құрамыз ба? Е, қандай пропорция? Қандай пропорция? Оны кейінгі сабақта өтеміз. Период. Жоқ, қатынас жаз, қатынас. Е, болды, таптым. Кешегі сабақ бойынша қатынас. А бөлінген Б қатынас. Дұрыс па, ағай? Дұрыс, отыр. Е-мое, достар. Ё-моё, отырдым, жүгіріп кетеміз. Ал енді тақтаға. Ай, болды, басылған шығармай ақ қой, қайта беремін. Обед болып қалыпты ғой. Жарайды, қайтасыңдар. Йо, қайттық, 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 қайттық. Тоқтаңдар. Ағай. Үйге 30-шы есеп түгел. Жарайды, жарайды, қазір күнделігіме жазып алайын. Хоп, хоп, хоп. Болды, болды, ағай, сау болыңыз. Сау болыңдар, сау болыңдар. Жарайды, жарайды, қайтайық десіз. Йо, үйге жүгіріп қайтасың. Йо, ауылға магазин ашылмаған не? Мен грядкалерін алмаппын ғой мен. Йо, достар. Мен біраз мына жақта телефон ойнап отырайыншы. Апа. Достар, осымен видеомыз аяқталып қалды. Арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Келесі видео 5 лайктан соң шығады. Сонымен, арнаға тіркеліп, лайк басып кетіңдер. Қош, сау болыңдар.